сәлеметсіңдер ме балалар, бүгін біз 942-ші деп шығарамыз. Мұнда теңсіздіктер шешіп, шешімдер жиынын координаталық түзуде кескіндеңдер дейді. Енді біріншісі x минус 3 үлкен немесе тен минус 13. Минус 3 мына жаққа шыққанда плюс болып шығады. Сол кезде x үлкен немесе тен минус 3, минус 13 плюс 3. x үлкен немесе тен минус 10. Енді сан координаталық түзуде кескін дейміз. Минус 10 боялады. Өйткені міне қатан емес теңсіздікте боялады. Енді минус 10 кішкентай дейді, x үлкен дейді. Сөзі ең кішкентай минус 10 болса, одан үлкен сандар қай жақта орналасады? 10 жақта. Сөзі минус 10-нан плюс шексіздікке дейін. Неге плюс? Өйткені оң жақ плюс шексіздік, сол жақ минус шексіздік. Екіншісі, x қосу 1 кіші немесе тен 9. x кіші немесе тен 9 минус 1. Плюс 1 мына жаққа минус 1 болып барады. x кіші немесе тен 8. 8 боялады. Екен қатан емес теңсіздік. Ең үлкен 8 дейді. Үйткен ең үлкен 8 деп тұр. Онда одан кіші сандар сол жақ тұрнасады. Минус шексіздіктен 8-ге дейін. 8-де тік жақша қойылады боялған кезде. Минус шексіздікте әрқашан жай жақша болады. Үшіншісі, x қосу 3 үлкен 5. x үлкен 5 минус 3. x үлкен 2. Өйткені плюс 3, мына жаққа минус 3 болып шықты. Енді сандар аралығында белгілейміз. 2 домалақ таймыз, боямаймыз үшін. Қатан теңсіздікте 2, ең кішкентай 2-ден үлкен сандар 10 жақта орналасқан. 2-ден плюс шексіздікке дейін болады жауабы. 4-ншісі 2x плюс 7. Кішкентай 11, 2x, 11, минус 7, плюс 7, на жаққа минус болып шығады. 2x, кіші 4, x, кішкентай 4 бөлу 2, 2 болады. Енді 2 бой алмайды, 2 ең үлкен дейді. 2-ден кішкентай сандар сол жақ тұрмасыды. Сол жағымыз ол минус шексіздіктен 2-ге дейін. Мұнда жай жақша қойылады. Өйткені бой алмайды және қатан теңсіздік. 5-шісі 4x қосу 5 кіші немесе тен 21. 4x кіші немесе тен 21 минус 5. 4x 21-ден 5 алса 16. x 16 бөлу 4 болады. Кіші немесе тен. X кіші немесе тен 4. 4 боялады. Ең үлкен 4 дейді. Одан кішкентай сандар сол жақ тұрласа. Сөзде минус шексіздіктен 4-ке дейін. Боялған жақты ғана біз мынандай сан аралықта белгілейміз. Көріндер ма? Мына боялған жақ. Мұна екеу бір-біріне жауабы сай. 6-шысы 9x минус 7 үлкен минус 25. 9x минус 25 плюс 7 минус 7 мұна жаққа плюс болып барды. 9x үлкен минус 18 болады. X мұнда таңба ауыспайды. X-ін жанында минус болса, минус 9 бөлінген кезде ауысады. Ал мұнда плюс 9-ға бөлініп тұр, ауыспайды. X үлкен минус 2. Енді сандар аралығын белгілейміз. Минус 2. Кішкентай одан үлкен сандар 10 жақты орналасады. Сол кезде жай жақша қойламыз. Минус 2-ден плюс шексіздікке дейін. Қай жақ боялып тұр, сол жақты белгілейміз. Балалар, осы видеоның астында Telegram топ деп, Telegram топқа міне біріншісі, одан кейін Instagram-ға арнайы тікелей эфирлерге шығып отырам, одан кейін YouTube каналдарға сілтемелер тұрады. Соған арнайы қосылып қойындар.